Құрметті автоэлектрика үйренгісі келетін азаматтар, мысалы, мынандай сайт бар, электрик деген симулятор. Осы сайтта сіз автомобильдің құрылғысымен және электрикасымен таныса аласыздар. Осы сайт арқылы өзіңіздің практикалық жүзінде онлайн оқу өтсеңіз болады. Ол үшін сізде мына алғашқы бетте наряд заказ деген беріледі. Ол жұмыс аяқталғаннан кейін, жұмыс аяқталды деген нүктелерді қойып, жауабын жібересіз, соған байланысты сізге бал береді. Мына жерде машинаның құрылғылары көрсетілген, мысалы, мына жерде аккумулятор, мына жерде предохранитель зонасы, мына жерде катушкалар, және бұл катушкаларды әрбір шлейфті былай аяқталамыз, және кез келген шлейфті былай аяқтасақ болады. Мынау бортовой компьютер деген зат. Мынау дроссельная заслонка, оның штекерлары. Мынау бір датчик, оның қандай датчик екенін әзір білмедім. Мен өзім электрик емеспін, жалпы сіздер білсін деп қандай сайт бар екенін сол үшін түсіріп жатырмын. Мысалы, оқып үйренгісі келетін балалар бар шығар. Форсунканың несі штекері. Мына сол жақ бетте тоқтай көрсетілген панель приборов. Осы панель приборов таңдасаңыз, біздің панель приборов пайда болады. Бір рет бассаңыз қосылады, лампочкалар жанады, температураны көріп тұрмыз қазіргі, наоборот. Енді от алдырып көрсек, бір рет басамыз, ұстап тұр. Машина от алды, машина жұмыс жасап тұр. Және мына жерде мультиметр бар, бізде қолымызда болады мультиметр. Осциллограф, осциллограмма береді. Ең басында, конечно, әрине осциллографпен жұмыс істеу ерте. Бұның принципін нағыз электрик болам десеңіз, осы осциллографпен жұмыс істеуді білу қажетсіз. Мынау мультиметр, егер сіз мультиметр не екенін білмесеңіз, мультиметрмен танысыңыз. Және осы жайлы сабақ керек болса, мультиметр жайлы, мен де біраз түсіндіріп өтуіме болады. Диагностика система, мынау біздің не диагностика жасайтын аппарат. Идентификация деп басамыз, және машинаның қателігін тауып береді, ошибкаларын. Секады ошибок функционер высокоскоростной шиной КАН У-0002. Яғни бұл интернетке жазамыз, У-0002 ошибка. Обрыв провода датчика давления топлива. Яғни датчик давления топлива питание келмей тұр деген сөз. Оны мысалы, на реальный снимок, қандай қате болам, мен мына жерде обрыв болып тұр штекерінде. Яғни біз білдік, проблема қай жерде екен. Датчикті қарау керек, біз диагностика системаны жабамыз. Датчик давления топлива деген бар. Оны біз не қосылды, датчик давления, давление тексеріп көреміз. Давление қанша болу екен, мен әрине білмеймін, бірақ көрейік қанша болу. Өзгерген жағдай 2 кило паскаль, 200 кило паскаль жарайды, жабайық. Енді схемадан қалай табамыз? Схеманы басамыз, мына шетін белгілеп аламыз да, осы жерден датчик топливаны табамыз. Датчик топлива. Топливный насос, вентилятор, яғни топливный насос міне. Мынау топливный насостың релесі. Реле катри. Мына жерден катриді табайық. Реле катри. Мен қайдан біліп отыр дейсіз қой, кішкене осын нем бар білетіні. Мен өйткені киповецпін, өлшеу және бақылау құралдарының инженерімін. Бірақ автоэлектриканы мен жасамаған, но енді принципі бір, сол себепті маған ол қиындық түсірмейді. Реле катри. Мынау. Так, осциллограф бізге қажет емес, мына жерден от алдырамыз. Жай зажигание берейік, енді зажигание бергенін біздің мультиметрімізді қосайық. Так, мультиметрдің ең бірінші схеманы ашайықта предохранителін тексерейік. Схема подключения. Мына жерде предохранитель реле, реле деген предохранитель F11 дейді.
F11 A плюс B минус был труда. Так, катушка на минусы, катушка на плюсы. Сигс. Так, ладно. Сделали топливный насос. Иш поп труда. Клиник иш. Былай тексерсек болады. Мынаның арт жағында тура бізде топливный насос бар. Штекерін ағытайық және былай минусына келейік, былай плюсына келейік. Мультиметрда ком деген әрқашанда минус болады. Мына V және омның суреті бұл әрқашанда плюс болады. Жаттап алыңыздар. Так, яғни біз мынаны 20 вольтқа қоямыз. Аккумулятор бізде 12 вольт. 12, 12 де 5, 9 солай көрсетеді. Енді мына жерде қанша вольт екенін көреміз. Зажигание 11 де 93. Так. Так, біз жаңағы релейді не істедік? Орнына қойдық па? Реле орнында тұр. Бір рет басқан кезде напряжение бар. Одан кейін напряжение жоғалып кетіп тұр, иә? Кернеу пайда болады, одан кейін жоқ болады. Так, штекерді орнатайық. Машина талып тұр, оборот үлкен. Бізде обрыв датчика. Обрыв провода датчика. Датчика давления топлива. Өте қызық екен. Датчика давления топлива. Ах, машина вот автор. Двигатель троит тут. Реле исправно жмешь, что давайте еще раз диагностика закрышь. Низкий уровень напряжения во вторичном контуре топлива, насос, неисправность первичной цепи топлива. Но насоса функционируем высокоскоростной шинника. Так, 001, производственная шина High Speed Can. Так, ошибка номер производительности шины High Speed Can, шина, горячий кинжин, неисправность мод, проблема создания варьируется, отсутствие не заводится до работающего неисправного модуля. Управление, проблема с каншиной. Так, проблема с каншиной, да, ну, тоже казаки. Жарайт бұны қателігі мен қазір таба алмай, біраз уақыт керек отыру керек. Сол себепті каншина деген ол мынау. Осы бөлік болу керек. Шина кан. Мынандай контроль, коммутационный контроль бар, промежуточный мынандай блок беріледі. Және біреуі мынаған қосылады да, біреуі мынаған қосылады. Осы екеуін связывать етеді да, мына жерде 1, 2, 3, 4, 38-ге дейін бұл схема подключения, да, мына жерде бірден бастап 37 та 38-ші сайда. Осы қатар, осы каншина полностью модуль управления двигателем. Осының клеммный ряды жаңағы көрсеткен. Так, внешнее пусковое устройство, но как обычно, вот алдруга прикуриватель деген сөз, пусковое устройство, заказ наряд, демонстрация. Яғни мысалы каншинама біреу жұмыс жасамаса, не блок жұмыс жасамаса,
біз былай істей аламыз. Мына блокты ауыстырғымыз келсе, ақтамыз да мышканы сол жағын ұстап тұрып, мына жерге әкелеміз. Осыдан кейін бізде үстіне бір рет басақ, заметь этот компонент дейді. Яғни біз бұны жаңа блок управлениеге ауыстырғымыз деген сөз. Я заменить деп қайтадан апарам, жаңа блок управлениеге ауыстырдық. Яғни кез келген мысалы, мына катушканы осылай ауыстыра аласыз, орнына басқа катушка салып. Форсунка. Бір форсунка дұрыс жұмыс істесе, оны ауыстыра аласыз. Мына дроссельная заслонканы мысалы ауыстырғыңыз келсе, дроссельная заслонканы ауыстырасыз. Аккумулятор алып тап, аккумулятор дауысын келсе, оны ауыстырасыз. Осы кез келген мысалы предохранитель. Предохранитель дауыстырғыңыз келсе, предохранитель ауыстыра аласыз. Ал орнына басқа релені де солай ауыстыра аласыз. Осы сияқты бұл өте ыңғайлы симулятор. Автоэлектрика үйрену үшін өте жақсы теориялық және практикалық түрде компьютерде болса да өте көп білім аласыз. Бірінші схемасын схемамен разбираться етіп үйренесіз, ең бастысы схема. Одан кейін әрбір автомобильдің құрылғысы қандай қызмет атқаратынын үйренесіз. Бұнда әртүрлі этапта әртүрлі задачалар беріп отырады. Сол задачаларды орындаған сайын сіздің өзіңіздің деңгейіңіз, яғни, өсіп отырады. Осының алдын ала егер сіз жаңа ғана бастап жатқан азамат болсаңыз, электриканы үйренуіңіз керек, ең алғашында мына мультиметр не екенін үйреніңіз. Толықтай. Содан кейін релені жұмыс жасауын үйреніңіз. Автоэлектрика ең бастысы барлығы реле арқылы жүзеге асырылады. Реле. Өте оңай бұл. Басында қиын болып көрілгенімен реле деген зат өте оңай. Одан кейін әрине мынау әр түрлі датчиктарды тексеру. Датчиктар көбінесе термосопротивление арқылы сопротивление арқылы өлшенеді. Мысалы кернеу, кедергі, то есть кедергі арқылы әр түрлі омға байланысты оның жұмыс жасауын біле аласыз. Және де токовые датчики деген болады. 4,20 миллиампера немесе 0-ден 10-ға дейін, 5 вольтқа дейін әр түрлі токовые датчиктар бар. Және сол токовый датчиктардың генераторлары болады, әртүрлі генератор жасайтын. Сіз кейбір бір датчиктарды нақты сол істемейді екенін біліңіз келсе, сіз ол құрылғылардың генераторларын сатып алу керексіз. Бізге айтады ғой, мысалы барамыз, автоэлектрик айтады, ана датчикті алып бер, анау істемейді дейді. Барасында ана датчикті алып бересің, оны саласың, ешқандай өзгеріс жоқ. Сондай адамдарды кішкене ақшасын шығынын шығарғызбас үшін өте жақсы профессионал болғыңыз келсе, сонда генераторлар сатып аласыз да, мысалы кез келген номиналда датчиктің показателін бересіз. Соған байланысты дұрыс жасап тұрса жұмыс, ондай болса сіз нақты білесіз да, сол датчик істемейді екеніңіз, яғни сол датчикті ауыстыруға 100% жібересіз. Көп жағдайда әрине бізде автоэлектрия әртүрлі 5-6 рет енді барып келетін уақыттарда болады кей кезде. Мынауың істемейді, ананы алып келесің, мына релең істемейді, ананы алып келесің. Ондай қателіктер болмау үшін сіз өзіңізді профессионал болу үшін жан жақты осындай ең алғаш білім алсаңыз болады. Менің мақсатым сіздерге осындай сайт симулятор бар екенін және осы сайтта сіз өзіңіздің деңгейіңізді біліміңізді арттыруға болатынын көрсеткім келген. Барлықтарыңызға рахмет.